Қайырлы таң, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Қытаймен арадағы шекарада қозғалыс әлі баяу. Алтынкөл, Қорғас және Достық, Алаңшақай темір жолында жүк вагондары бірнеше айдан бері қаңтарылып тұр. Бұған бір ғана себеп Алашаңқайда жөндеу жүріп жатыр. Темір жолдағы бұл түйткіл енді кәсіпкерлерге ауыр тиіп тұр. Ал жол шығыны арта берсе, баға да өсе түспек. Шекарадағы жүк вагондарының тежелуі еліміз үшін қаржылық шығын деген сөз. Бұдан отандық нарықта Қытайдан келетін тауарлардың бағасы күрт қымбаттауы мүмкін еді. Қазірде баға құбылып тұр. Жағдайды тұрақтандыру үшін екі елдің үкімет басшылары өзара келіссөз жүргізіп, бір мәмілеге келген еді. Міне, осыдан кейін шекарадағы жүк тасымалы жанданды. Мысалы, күніне 8-9 пойыз жібере бастадық. Қазіргі уақытта біз Алтынкөл бекет арқылы бір тәулікте 12 пойыз өткіземіз. Бұған қоса Қытай тарапы бізге 1200 контейнерді беретіндігін мәлімдеді. Оны жылдың соңына дейін қабылдап алуым керек. Дегенмен бір күнде 12 жүк пойызын өткізу темір жол қатынасындағы жұмыс ауқымының қалыпқа келуі деген сөз емес. Жалпы шекарадағы бекет арқылы күніне 20 пойыз жүргізуге мүмкіндік бар. Тауар айналымы азайғандықтан кейбір қазақстандық кәсіпкерлер мен алыпсатарлардың табысы 50%-ке дейін төмендеп кетті. Бұған қоса шекарада туындаған кедергілерден логистиканың тарифі де өсті. Мәселен, 20 футтық стандартты контейнерді жеткізу құны 6000 доллардан 12000 долларға дейін қымбаттады. Достық Алашаңқай бекетіндегі жүк тасымалының азаюы себебі Қытайдағы Алашаңқай бекетіндегі инфрақұрылымдық қайта жөндеу жұмыстарына байланысты болып отыр. Ал Алтынкөл-Қорғас бағытында ешқандай шектеу жоқ. Бекет техникалық нормаларға сай жүкті қабылдап жөнелтіп жатыр. Шекарадағы алыс-берісте туындаған кедергі отандық ірі тауар өндірушілерге кесірін тигізіп отыр. Қытайға экспортталған азық-түлік өнімдері шекарада көп уақыт тұрып қалып жатыр. Тауардың тұтыну мерзімі өтіп кетсе, кәсіпкерлер шығынға батады, ал кейбір кәсіпкерлер жүктерін тастап кеткен. Енді олар темір жол қатынасына кедергі келтіруде. Қазақстан темір жол компаниясы өкілдерінің айтуынша, шекарадағы жағдай қараша айында тұрақталуы мүмкін. Ол үшін мәселені үкіметаралық комиссия бақылауға алуы қажет. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, Хабар 24. Алматы облысы. Есігіңізге домофон қойып, ол үшін ай сайын ақы төлеп жүрсіз бе? Елдегі қызмет көрсетуші компаниялар осы үшін төлем алып, қыруар ақша табады. Үлкен қалаларда ай сайын абоненттік төлем 1000 теңгеге дейін жетуі мүмкін. Бұл қаншалықты заңды? Одан бас тартуға бола ма? Әріптесім Дариға Ташеновадан білейік. Ақтаулықтар өткен айдан бері домофон компанияларының қызметі үшін төлемейді. Жергілікті монополияға қарсы ведомство осындай шешім қабылдады. Алайда қалада қызмет көрсететін 5 мекеме қарсылық танытып, мәселені сот арқылы шешпекші. Домофон орнататын компаниялар тұтынушыларды адастырып, жоқ жерден пайда табуды көздеген. Оларды үйге орнату сплитшіге қондырумен бірдей. Құрылғы бұзылған жағдайда қызмет көрсетуші компания жөндеп, нақты жасалған жұмысқа ғана ақы сұрай алады. Яғни коммуналдық кәсіпорын сияқты абоненттен ай сайын төлем алуға құқы жоқ. Қарағандыдағы домофон компанияларының қызметі де жергілікті әкімдіктің көңілінен шықпай тұр. Қала басшысы Ермағанбет Бөлікбаевтың пікірінше, кәсіпкерлердің тұрғындардан ай сайын абоненттік төлем алуға құқығы жоқ. Яғни тұрғындар мен аталған қызмет көрсетуші компаниялардың арасындағы есеп домофон орнатылғаннан кейін толық тоқтауы керек. Ал хабарлағыш құрылғы істен шыққан жағдайда оны бір реттік төлеммен жөндетуге болады. Егер де ол сіздің ақшаңызға қойылса, бәрі сатылып алса, бәрі қойылса, оны әрі қарай абоненттік жаңағы төлеу менің ойымша ол дұрыс емес. Бұл жерде енді халыққа өзіміз түсіндіріп айтып жатырмыз. Ол халықпен жаңағы домофон компанияның өзінің қарым қатынасы ғой, бірақ дегенмен ол жерде шындық керек менде. Ал егер жаңағы домофон өзі жұмысынан шығып кетсе, сынып қалса, онда шақырады, мастер шақырады, жөндетеді, әрі қарай жұмыс істейтін болады. Ал елордалық тұрғын үйлердің бірін басқарып отырған Александр Килдің ойынша, бұл төлемнен бас тартуға болмайды. Ақысын алмаған домофон компаниялары біраздан кейін жабылып қалады. Салдарынан тұрғындар жөндеу жұмыстары қажет болған жағдайда жүгінетін жер таппай қалады. Сондай-ақ есікті ашатын кілтті істемей тұрғындар үйіне кіре алмайды. То есть можно платить, можно не платить. Төлесеңіз де, төлемесеңіз де өзіңіз білесіз. Әркім домофон компаниясымен жасалған шартты бұзуға құқылы. Бірақ ертең ол бұзылып қалса, ешкім келіп оны жөндеп бермейтінін ескерген жөн. Пәтер иелері оған бөлек ақша жинауға мәжбүр болады. Тұрғындар есікке ұқыпты емес. Көшіп жатқанда ұзақ уақытқа ашық қалдырып кетеді. Сонда есік қисаяды. Оны да домофон компаниялары жөндейді.
Әдетте домофонды орнатқан компания сол тұрғын үйге қызмет көрсетеді. Тараптар арасындағы шарт кемінде бір жылға жасалады. Ал шын мәнісінде азаматтар өздері қызмет көрсететін мекемені таңдай алады. При установке домофона. Компания домофонды орнатқаннан кейін тұрғындарды өз қызметін қолдануға міндеттемеу керек. Әркім қызмет көрсететін мекемені өзі таңдауға құқылы. Ал тұтынушы ақысын 2 ай бойы төлемесе, компания оның домофонды қолдануына тосқауыл қояды. Бұл заңға қайшы. Жақын арада бірқатар өңірде осы мәселеге қатысты түсіндірме жұмыстары жүргізілетін болады. Оны шешу үшін тараптар ортақ мәмілеге келу керек. Кез келген үйдің тұрғындары өзіне қажетсіз қызметтен бас тартып, керек болса, сотқа да жүгіне алатын білуге тиіс. Дариға Ташынова, Нинара Нұрғалиева, Дәуренбек Бағдаулет, Аят Түсінбаев, Хабар 24. Маңғыстауда дәрігер жетіспейді. Өңірге қазір 300-ге жуық медицина маманы қажет. Сөйте тұра, жолдамамен келген жас мамандардың тек 28% ғана әлеуметтік қолдауға ие болған. Мұны бір ай бұрын аймаққа келген президент те айтқан еді. Ендігі жағдай қандай болмақ? Әріптесім Айгерім Ашықбаевадан білейік. Абылай Ермаханов Маңғыстауға оңтүстіктен келген. Қазір Мұнайлы ауданындағы Батыр ауылында жалпы тәжірибелік дәрігер болып қызмет етеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында бір жылғы көмек алған. Жатақханада тұрады. Алайда баспана алу үшін берілетін 4 миллион теңгені әлі алмапты. Өзім отказ бердім, ойланып жүрмін, пландарым бар да. 4 сағатта 17 адам қабылдауымыз керек біз. Бірақ кейде 70 адам болып кетеді. Прием біткеннен кейін үйге кетіп қалмаймыз біз. Біз участокқа шығамыз. Артығымен жасауға тырысып жатырмыз, расымен. Иә, Абылай сияқты Батыр ауылының дәрігерлерінде жұмыс көп. 17 мың халқы бар селода, бір ғана амбулатория бар. Күндізгі стационарда, емханада, жедел жәрдем қызметі де осында. Барлығында 7 дәрігер қызмет етеді. Амбулатория күніне 50 адамды қабылдауға қауқарлы болса, қазір 250-ден астам науқас келеді. Сондықтан жас мамандардың ауылға үйір бола қоймасы анық. Балдарымыз сол, неге қалаға апарамыз? Негізі Батырдың несіне қарау керек қой, кеңейту керек. Адам көп, халық көп. Ауылда ондай мүмкіндік жоқ, аппаратқа түсірді. Аудан емханаға жібереді мына жерде. Хирургия дәрежелері жоқ, сосын жаңағы невропатолог, педиатр да жоқ. Невропатологқа баратын болсақ, алдын ала талон алып, апталықты күтетін болады. Өңірдің бас ауруына айналған мәселені басқармадағылар да мойындайды. Ауыл тұрмақ бүтін облыс маманға зәру. Шаңғызен қаласы бойынша 66, Мұнайлы ауданында 19, Бенеуде 15, Қарағияда 16 маман тапшы. Ақтау қаласы бойынша 160-ға жуық маман тапшылығы бар. Олар әсіресе жалпы тәжірибелік дәрігерлер, анестезиолог-реаниматологтар, инфекционистер, психиатрлар бізге жетіспейді. Басқарма өкілінің айтуынша қалаға келген мамандар әлеуметтік көмек алмайды. Сондықтан көбі жеке клиникаға ауысып кетеді. Ал ауылға баспана береміз десе де ниетті маман қатары аз. Барған күннің өзінде әлеуметтік көмектен бас тартады. Себебі жүктеме көп, жалақы төмен, ұзақ тұрақтамайды. Мәселен, 2019 жылы облысқа 98 жас маман келсе, оның 28-і ауылға барған. Алайда тек 19-ы ғана көмек алыпты. Ал былтырғы 100 қызметкердің 49 аудандарға жіберілсе, 27-і көмекке құжат тапсырған. Биыл 30 маман ауылға аттанса, 6-ау ғана қолдау алған. Енді грант көлемін көбейтеміз дейді жауаптылар. Осы жетіспеушілікті жою мақсатында қазіргі таңда интернатура мен резидентура бөлімдерінде Ақтау қалалық жергілікті бюджет есебінен 75 мамандар дайындалып жатыр. 75 мамандай. Облыс әкімі тарапынан биыл денсаулық сақтау саласына 90 грант бөлінді. Келесі жылы 120 маман келеді деген үміт бар. Бұл аса тапшы, әрі қажет маманның жартысына жуығы. Тек жастар ауылды таңдаса жақсы. Айгерім Ашықбаева, Ринат Дүйсәлиев, Хабар 24, Ақтау. Глазгодағы Біріккен Ұлттар Ұйымының 26-шы климаттық конференциясының ашылу салтанатына қатысушылар COVID құрбандарын 1 минут үнсіздікпен еске алды. Елдер өзара бірлікте болса ғана күрмеулі мәселе шешімін табады дейді делегаттар. Климаттың өзгеруіне қатысты проблемаларда шаш етектен. Орталық Азия елдерінің өкілдері де осы конференцияда ортақ мәлімдеме жасамақ. Біріккен Корольдіктегі тілшіміз Ғалымжан Қараманұлын тыңдайық.
әлемнің түкпір-түкпірінен келген азаматтық қоғам, ғылыми орта өкілдері, суретшілер мен кәсіпкерлер осы жерде өздерінің көрмелерін, мәдени шаралар мен семинарларын өткізеді. Орталық Азия павильоны Қырғызстан, Тәжікстан, Түркіменстан, Өзбекстан және әлбетте Қазақстан Республикасын біріктіріп, елдер жаһандық жылыну бойынша тұңғыш рет ортақ пікірлерін ортаға салады. Себебі Орталық Азияда шешілуі тиіс экологиялық мәселелер аз емес. Олар су ресурстарын бөлу және сақтау, ауаның ластануы, қалдықтарды жою. Конференцияның алдында соңғы дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Негізгі пленарлық сессиялардан бөлек мұнда қосымша кездесулер өткізіліп, өңірлердің экологиялық мәселелері талқыланады. Жанна Шаяхметова шараға қатысушы делегаттардың бірі. Ол Қазақстандағы Біріккен Ұлттар Ұйымы кеңсесі ұйымдастырған экологиялық тақырыпта жазатын журналистер арасындағы байқаудың жеңімпазы. Во-первых, это очень большая. Біріншіден осындай ауқымды іс-шараға қатысу мен үшін өте үлкен мәртебе. Бұл жерге ойы ұшқыр адамдар, сарапшылар көптеп жиналып жатыр. Шараларға қатысып, бәрін өз көзіммен көріп бақылағым келеді. Мүмкін тәжірибе жинақтап, Қазақстанға барған соң өзге елдердің эко-белсенділері туралы айтып беретін шығармын. COP26 ресми түрде ашылған күні климаттық конференцияның жаңа төрағасының есімі белгілі болды. Ол Ұлты Үндіс, британиялық саясаткер, министрлер кабинетінің мүшесі Алок Шарма. Өз сөзінде Шарма декарбонизация және жаһандық жылынуға қарсы шұғыл шара қабылдау қажеттігін атап өтті. Климаттың өзгеруін көрсететін индикаторлар қызыл түске боялып тұр. Біз су тасқынның, орман өрттерінің салдары жойқын екенін байқап, рекордтық деңгейге жеткен аптапсықты сезіп жүрміз. Біз проблемаларды бірге шеше аламыз, тіпті не істеу керектігін білеміз. Өйткені қолымызда Париж келісімі бар. Конференцияның арқалаған жүгі ауыр. Пандемияның бір жарым жылы ішінде экологиялық проблемалар көбейді. COP26-ның сәтті өтуіне кедергі болатын даулы мәселелер пайда болды. Конференция қарсаңында өткен үлкен 20-лық саммитінде оған мүше 12 ел ғана 2050 жылға дейін немесе одан бұрын көмір қышқыл газының бөліну деңгейін нөлге жеткізуге келісті. Әлемдегі ең ірі ауаны ластаушы мемлекеттер Қытай мен Үндістан ол тізімде жоқ. Сондай-ақ G20 мүшелерінің жартысы көмір қышқыл газының бөлінуін азайту бойынша өршіл жоспарларын ұсына алмады. Коронадағы арысқа байланысты бай мемлекеттер 2020 жылға қарай дамушы елдерге эко-мәселелерді шешуге жылына 100 миллиард стерлинг фунтын бөлу міндеттемесін орындамады. Сондықтан сарапшылар сессиялар қызу пікірталаста өтеді деп отыр. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Глазго, арнайы хабар 24 үшін. Ұшқан құс қыста қайда барып жан сақтайды? Қай өңірді мекендейді? Біле жүріңіз. Жылы жаққа асыққан қанаттылар жайлы Наргиз Бекмағамбетованың сюжетін көріңіздер. Күздің ызғары есіп, суғатқанда құс атаулар жылы жаққа қайта бастайды. Бұл әдетте қараша айы. Осыдан бұлар қазақтың бір амалы қарашаның қайтуы деп аталады. Қазір де қараша туды. Құс жолын бойлап, тыраулаған тырна, қаңғылдаған қаз туған өлкесін қимай ұшып барады. Құстар қысты күні жыл жаққа қайтып, жазды күндері кейін қайтып келеді ғой. Осы республикамызды мына Ақмола, Қостанай, Қарағанды облыстарының және мына солтүстік Қазақстан облыстарының төңірегінде құстарының миграциялық жолдары болып табылады, яғни қоныс аудару жолдары. Олардың енді ауа райына байланысты өздерінің жолдарын таңдап отырады. Біздің елді жайлаған құстардың әлемнің 65 елімен байланысы бар анықталған. Олардың алды Еуропа, Африка, таяу шығыс, орталық, оңтүстік, оңтүстік шығыс және шығысы Азияға дейін ұшып барып, сол жақта қыстайды. Мұны ғалымдар құсқа сақина тағу арқылы анықтаған. Мысалға, сұр қарлығаш Африка мен Мадагаскарға, тырналары оңтүстік Азияға дейін жеткен. Ал Үндістан мен Испанияда сақиналанған торғай біздің Алакөлге ұшып келген. Основные задачи, изучаемые с помощью кольцевания. Сақиналау әдісі құстардың бір аймақтан екінші аймаққа ауысып отыруын, яғни қоныс аударуын және өмір сүру ұзақтығын анықтайды. Сақиналау арқылы шағала 32, күміс түсілер 36, қараторғай 15 жылға дейін өмір сүретін анықталған. Шақпақ асуына және Алакөл көліне Испания мен Үндістанда сақиналанған торғайлар ұшып келген. Қарашада желмен ыққан құс атаулының бәрі бірдей жылы жаққа кетпейді. Көппен бірге аттанғанмен оңтүстік өңірде қыстап қалатындар да бар. Мына солтүстік өңірден мына қысты күндері оңтүстікке қарай ұшып өткен кезде мына Қазақстанның оңтүстік аумағында, яғни оңтүстік облыстарында мекендеп қалуы мүмкін. Ал негізі
Қазақстаннан асып, әрі-қарай Африка материгіне дейін өте, оңтүстікте орналасқан Индия, Пакистан, Ауғанстан елдеріне қарай жылжақарай ұшып өтеді. Қазақстанда 360 құс түрі ұя салады. Бұл елдегі фаунаның 78%. Оның ішінде 138 құс түрі, яғни 35% елде қыстап қалады. Ал қалған 65% одан әрі оңтүстікке ұшып кетеді. Бұлар самыр құс, полярлық ақ үкі, томпақ үйрек, жолторғай секілді қанаттылар. Наргиз Бекмағанбетова, Ержан Қанапияұлы, Хабар 24. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Қостанай облысында 5 миллиард 800 миллион теңгеге 50 шақты жоба жүзеге асырылып жатыр. Екі күндік жұмыс сапары барысында ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев бірқатар әлеуметтік нысан мен кәсіпорындар аралады. Алдымен Қамыста ауданының орталығындағы стадионда болды. Кейін ауруханаға жүргізілген күрделі жөндеудің сапасын бағалады. Бұдан соң Алтынсарин ауылында газ тарату және астық тазарту желісімен танысты. Кәсіпорын келесі жылы пайдалануға беріледі. Тағы бір нысан Бейімбет Майлин ауданы Тобыл ауылындағы дәрігерлік амбулатория. Мұнда 35 жылда алғаш рет күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Нысанның шатыры мен қасбеті жаңартылды. Сондай-ақ жоба аясында Шеминовская ауылында газ тарату желісі мен су құбыры тартылып жатыр. Ал келесі жылы ауыл ел бесігі жобасы бойынша Қостанай облысында мектептер мен ауруханалар жөнделіп, жаңадан бірқатар әлеуметтік нысан салынады. Ауыл ел бесігі деп хабар келді. Осы стадионға ремонт жасайды деп. Барлығымыз өте қуандық. Соның нәтижесін көрдік, ремонт біткеннен кейін. Осы стадионда қазір талай жарыстар өтті, көгер болды. Жаз бойы мысалы футбол жарысы болды, облыстық ойындар да болды, аудандық ойындар да болды, волейболдан да болды, баскетболдан да ойындар болды. Өзіме ұнаған ұлттық ойындар да өтті, асық ату да болды, күрестер де болды. Сонда қазір ауыл көзқарасы шамалы өзгерді. Испанияның оңтүстігінде ұшып жүріп ағаш егетін дрон пайда болды. Жаңа технология жергілікті ғалымдардың еңбегі. Олардың айтуынша құрылғы екі күн ішінде 50 гектар аумаққа 500 мыңға жуық тұқым себет. 2016 жылы Science журналы Испанияның оңтүстігіндегі ормандар толық қурап, бұл аймақ шөлге айналады деп болжаған еді. Экологтар ормандардың құруына климаттың өзгерісі басты себеп дейді. Дегенмен ұшып жүріп тұқым себетін дрондар бұл апаттан құтқарады деп сенеді өнертапқыштар. Envolverlas en unas cápsulas. Біз ағаш тұқымдарын капсулаға саламыз. Осылайша тышқандар мен құстардан қорғаймыз. Сондай-ақ олар жаңбырдан кейінгі ылғалды ұзақ ұстап, күн көзінде құрғап кетуден сақтайды. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шарылымда қайта жүздескенше.